Костанай облысы Затобол кентінде кәсіпкерлерді қолдау орталық ашылды. Бір терезе қағидаты бойынша жұмыс істейтін жаңа мекемеде көрсетілетін қызмет түрлері түгелдей тегін болмақ. Бүгінде Костанай ауданында шаруасын дөңгелетіп табысты жұмыс істеп жатқан шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 2600-ден асады. Енді олар әрбір анықтама үшін облыс орталығына сабылып әуре болмайды. Барлық құжат осы жерде реттеледі. Сондай-ақ жаңа мекемеде жас кәсіпкерлер мен іс бастауға ниеттілер үшін кәсіпкерлік мектебі де бар. Онда бизнестің қыр-сыры оқытылады. Енді бұл орталық аудандағы шағын және орта бизнестің өркендеуіне оң ықпал етеді деген сенім бар. Наша задача развивать малый средний бизнес. Біздің міндетіміз шағын және орта бизнесті дамыту. Бұл ретте орталықтың атқарар қызметі орасан. Соңғы 5-10 жылдың тәжірибесі осыны көрсетті. Қазір облысымызда жалпы аймақтық өнімнің 30% шағын және орта бизнестің үлесінде. Оны әлі де өрістете береміз.